Бір аптаға созылған білімдер сайысында кіл мықтылардың ішінен оза шапқан жерлесіміз Дана Тілепбергенованы осы күні ардақты ұстаздары мен сыныптастары құшақ жая қарсы алуға теміржол вокзалына жиналды. Султан Махмұт Торайғыров атындағы нөмірі 22-ші гимназия мектебінде тәлім алатын шәкірт Ақтау қаласында өткен қоғамдық гуманитарлық бағыттағы жалпы білім беретін пәндерден республикалық олимпиадада күміс жүлдені қанжығалап келеді. Бұл баланың 11-ші сыныпты оқып қазақ тілі пәнінен республикада 2-ші орын алған үлкен мақтанышпен мектебімізге үлкен үлес қосып жатқан мұғалімдерге дананың өзіне де осында жетістікке жетіп Павлодар облысының атынан Қазақстанда 2-ші болып жүлделі орнына келе жатыр. Қоғамдық гуманитарлық бағыттағы пәндерді қамтыған пән олимпиадасына еліміздің түкпір-түкпірінен келген оқушылар қатысты. Білім мен шығармашылық қасиеті және талантының арқасында топ жарып шыққан Дана шәкіртіне аяулы ұстазы өлең шумақтарын тарту етті. Дана ерекше бала. Жетістігіне Дананың қуанады барша қала, қызығады барша бала деп бүгін бәріміз өте зор қуаныш үстіндеміз. Құшақ-құшақ гүл жерлестерінің құттықтау тілектері республикалық олимпиадада күміс жүлдені қанжығасына байлап келген Данаға арналды. Өйткені бұл білімпаз оқушы талай рет өз мектебінің намысын қорғап жерге қаратпай, түрлі деңгейдегі додаларда жеңіспен оралып жүр. Мектебінің 25 жылдық мерейтойына арналған сыйлығым болып табылады. Және де мені осындай керемет адамдар қоршап жүргеніне өте қуаныштымын. Есімімен аталған, алтын ұям осылдыған қатардан, жүргегі жүрмектебінен әр алыған, түлектерді жақтан.